Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, 29 маусымға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Бүгін сіз кез келген нәрсені және кез келген сұрақтарды шеше аласыз. Бәрі тек сіз үшін. Күннің барлық жаңалықтарын тоқты, сабырлы қабылдау керек. Ұсақ материалды шығындарға ұшырауыңыз мүмкін. Торпақ. Адамдарға деген күдігіңіз бен сақтығыңызды біршама уақыт ұмытып кетіңіз. Сонда өмір сізге соншалықты армандаған тосын сый жасайды. Егіздер. Қай топқа қатыссаңыз да, ол спорттық ойын болсын немесе жұмыстағы кәдімгі шығармашылық жоба болсын, сәттілікке жетесіз. Шаян. Егер шаяндарда жұмыспен байланысты мәселелер болса, мысалы, сұхбат, онда бұл сағат тіліне ұқсас болады. Басшыңызбен келісуге тырысыңыз. Бүгін сіздің мінезіңізді көрсету үшін қолайлы күн емес. Арыстан. Бүгін арыстандардың күні сәтті өтеді, себебі тағдыр оларды бүгін таң қалдырады. Жақындарыңыз сізге риза болады. Бикеш. Егер қоршаған ортаны өзгерткіңіз келсе, онда қазір мұны жасайтын тамаша уақыт. Бүгін бикештер қарсы жыныстың ұсыныстарын қабылдамауы керек. Таразы. Сатып алу үшін тамаша күн. Сапалы заттар үлкен жеңілдікпен сіздің қолыңызға түседі. Бүгін өзіңізді теледидар жаңалықтарынан қорғаңыз. Сары шаян. Бүгін саршаяндар айналасындағы адамдар арасында көп нәрсені теңестіруге мәжбүр болады. Негізгі міндет – көтеріңкі көңіл күйді сақтау. Мерген. Бүгін сіз біреуге мәселені шешуге көмектесесіз. Содан кейін өзіңізді бақытты сезінесіз. Бір дүние айтпас бұрын ойланыңыз. Айтылған сөз атылған оқпен тең. Тау ешкі. Бүгінде тау ешкілер кез келген ұсыныспен бастықтарына қауіпсіз түрде бара алады. Ол сізді тыңдайды, түсінеді және қолдайды. Сондықтан да ойыңыздағы бар идеяларды бастығыңызға жайып салыңыз. Су құйғыш. Бүгінгі күн қандай да бір түрде суқұйғышқа, кемпірқосақты еске түсіреді. Ол жарқын, жағымды оқиғаларға толы, түрлі түсті болады. Сондықтан да өмірден бар ләззатты алуға тырысыңыз. Балықтар. Бүгін балықтар оның достығын бағалай алатын досына көмектесуге тырысады. Бүгін ерекше нәрсе жасамаңыз, күн әдеттегідей өтсін. Өз беделіңізге бәс қоймаңыз, ол бүгін жұмыс істемейді. 29 маусымға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.